Тышқаннан қорықпайтын шығарсыз. Мен ба? Иә, сіз. Жоқ ой, тышқаннан қорыққан несі, енді ер азамат басымызбен енді кіп-кішкентай тышқаннан қорыққанымыз ұят та. Оның үстіне мен бойымда ешқандай бір қорқыныш деген сезім жоқ, Мадина. Егер де сенсеңіз, ештеңеден қорықпаймын. Ой, бала күнімізде бар ғой біз. Жылан ұстап алып, скакалка қылып секіретінбіз. Жыланмен скакалка секіретін? Иә. Батыр екенсіз ғой, иә? Енді Сол маған ағай мына бөлмені тазалап қой деп тапсырып еді. Иә, тазалық жақсы ғой. Мына мүйісті өзі жасаған. А, иә, директор біздің биолог. Бірақ мен тышқандардан қатты қорқамын. Мына тышқанды сүртейін десем, қорқып тұрмын. Несін қорқасыз оны? Қорықпаңыз, қамаулы тұр ғой. Қорықпаңыз. Көмектесіп жіберіңізші. Көмек? Иә. Болды, көмектесеміз. Оның қорқатын ештеңесі жоқ. Әшейін қорап қой, қораптың ішінде тұр ғой. Шын жылан бар екен ғой мына ішінде. Жоқ, мен қорықпаймын. Сізді кішкене әзілдеп қорқытайын дегенім ғой. Ішін ашып тазалайық. Не дейсіз? Ішін ашып тазалайық. Ішін ашып, не істейсіз оны, әуре болып, іші тап-таза сияқты ғой. Директор ағай ұрысады маған. Көмектесесіз ба? Жарайды. Тез-тез сүртіңіз. Қазір мен ашам, қорқып қалмаңыз, иә? Енді асты да шаң болып қапты, астын да сүртейікші. Астын кім көреді, бұны сүртпей қойсаңшы. Ағай ұрысады маған тазала деген. Жарайды. Бірақ мен көрмей жатырмын, жоғары көтересіз ба? Тағы, тағы, жағы, жоғары. Жоғары көтерсең. Болды ма? Болды. Ей, тышқан қайда? Ей, тышқан! Тышқан! Қорықтыңыз ба? Жоқ, ой. Басып кетем ба деп қорқып жатырмын, өлтіріп алам ба деп тышқанды. Енді не істейміз? Мен қорқақ емеспін негізі. Аяйым да. Енді не істейміз? Кәз қоя тұрыңыз. Бір амал табамыз. Тышқанды қайтып шақыратын еді өзі. Пшу, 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 пшу. Қашық ағам келем деп еді ғой. Білмеймін ғой, келеді қазір. Ойбай, тауып беріңізші, ол қымбат тышқан, ағай ұрысады маған. Уайымдамаңыз, Мадина. Табамыз, табамыз қазір. Жүдә табылмаған жағдайда үйде, сарайда тышқандар толып жатыр ше. Сарайдағы тышқан несі, ол сізге асырайтын арнайы тышқан ғой. Тауып беріңіз енді маған. Табамыз, уайымдамаңыз, Мадина. Қаршыға табады қазір. Әнді кетті, әнді кетті. Сіз де қорқады екенсіз ғой тышқаннан. Қорықпаймын, қорықпаймын деп алып. Жоқ, мен қорқып жатқан жоқпын. Басып кетем ба деп уайымдап. Жаңа тышқан. Оның үстіне мен тышқаннан жаман жеркенемін ше. Не болып жатыр мына жерде? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мына бүйі ма, қара құрт па кіріп кетті мына жерге. Ағай, торларды тазалайық деп. Мына тордан бірдеңелер жыбыр, жыбыр етіп түсті ғой, сол балдар қорықпасын деп. Кабинетті жақсылап жуып тазалап кетіңдер. Түсінікті? Болды, ағай. Қайда кетті? Жүрегім тарсылдап кетті ғой. Терлеп кеттім, қорқып кеттім. Қайда кетті?